саламатсыздар ме? Қазақ технология және бизнес университетінің технология және стандарттау кафедрасының а оқытушысы Каманова Гүлбану Қалдықызы. Бүгін бізде материалтану пәні бойынша екінші дәріс. Дәрісіміздің аты конструкциялық материалдардың қасиеттерін бағалау құрылысы және әдістері. Жоспарымыз бойынша металдар құрылысы, кристалл торлар типтері және негізгі темір қорытпалары. Осы үш жоспарымыз бойынша анықтама толығымен сіздерге береміз. Барлық химиялық элементтер металл және металл емес болып бөлінеді. Табиғатта 100-ге де тарта элементтер бар. Соның шамамен 80 элементтер металдар. Барлық металдардың жалпы өзіне тән қасиеттері болады. Олар пластикалық, жоғарғы электр мен жылу өткізгіштігі, ерекше металдық жылтырлығы, температура жоғарылығының сайын электр кедергісінің артуы және тағы да басқа қасиеттері бар. Бұл қасиеттер заттың металдық күйін сипаттайды. Металл қасиеттерін олардың ерекше ішкі құрылысы қамтамасыз етеді. Металл атомының нобай түрінде қарағанда 10 зарядталған ядромен оның жан жағында әртүрлі қашықтақты айналып тұратын немесе электроннан тұратын жүйе деуге болады. Бұл ядроның сыртқы қабаттағы валенттық электронды тарту әсері тепе-тең. Сондықтан валенттық электрондар оп оңай ажырап пайда болатын иондар арасында кедергісіз барлық бағытта орын ауыстырып қозғалады. Осы кейбір электрондардың атомның басқа бөлігімен байланысының қосалдағы металдардың физикалық және химиялық қасиеттерін қамтамасыз ететін ерекшелігі болып табылады. Металдардың жоғары электр өткізгіштігі, теріс таңбалы полюстар мен ен таңбалы полюс бағытындағы қозғалатын бос электрондардың бар болғандығымен түсіндіруге болады. Температура жоғарылағанда иондардың тербелес күшейіп, электрондардың бағыты қозғалуын қиындатады. Нәтижесінде электр кедергісі жоғарылайды. Температура төмендегенде керісінше болады. Электрондардың қозғалысы және иондардың тебелесінің арқасында металл массасының жылудың тездеуі оның жоғары жылу өткізгіштігін түсіндіреді. Металдардың жоғары пластикалық қасиеті электрондардың кристалл көлемінде бірқалыпты таралуымен түсіндіріледі. Техникалық таза металдардың беріктік қасиеттері төмен болғандықтан машина жасауда негізінен олардың қорытпалары пайдаланылады. Темір және оның негізінде алынған қорытпалар шойын мен болат қара металл, ал қалған металдар түсті металдар деп аталады. Металдардың кристалдық құрылымы келсек, барлық денелер атомдардан тұратын қалай болса солай орналасса, ол дененің аморфты дене деп атайды. Атомдарды қандай да бір тәртіппен орналасқан денелерді кристалдық денелер деп атайды. Металдар мен олардың қорытпалары кристалдық денелерге жатады. Олардың атомдары кеңістікте кристалдық тор құрады. Кристалдық торлардың ең көп тараған түрлері ол көлемдік, центрленген, қазір бір демонстрациясын көрсетейін. Бүйірлі центрленген кубтық және гексагоналды тор түзейтін альфа темірге хром, вольфрам, молибден және тағы да басқа металдар кіреді. Енді бүйірлі центрлеген
түзетіні, түзетін гамма темірі оларға никель, медь, алюминий, плюмбумдар, металдар кіреді. Ал гексагоналды тор түзетінге магниум, титан, цинк металдар және тағы да басқа металдар кіреді. На суретте өздеріңіз көрсіздер металдардың кристалдық торлары. Бұл жерде көлемдік центрленген көптік бүрілген және бүйірлі центрленген көптік және гексагоналды формалар көрсетілген. Металдардың кристалдық құрылымының қаулары, нақты металдың құрылымы оның теориялық құрылымен сәйкес болмайды. Нақты кристалдардың құрылымына көптеген қаулар кездеседі. Олар металдардың қасиеттеріне әсер береді. Қаулардың келесі түрлерін ажыратады: нүктелік, сызықтық және беттік. Нүктелік ақауларға вакансия, бос орындары, дислокацияланған, орын ауыстырған атомдар және қоспалы атомдар жатады. Жылудың әсерінен кристалдық тор түйінінде орналасқан атомның тербелісі жоғарылау, нәтижесінде ол орнынан жылжып тор түйіндерінің ортасында орналасады, ал оның орны бос қалады. Қоспалы атомдар металға қосылғаннан пайда болады. Вакансия дегеніміз кристалдық тор ішінде орын ауыстырып отырады. Мысалы, көрші атом бос орынға жылжып келіп орналасса, оның өзінің орны бос қалады. Осылай вакансия метал бетінде қанша жылжи береді. Сызықтық ақаулар дислокациялар деп аталады. Олар кристалдық тордың бір бөлігінің екінші бөлікке қарысты ығысудың нәтижесінде пайда болады. Металдардың кристалдануы. Сұйық металдың қату кезінде кристалдық тор құруын кристалдану деп атайды. Бұл үдеріс сұйық металды кристалдану орталықтарының пайда болуынан және олардың өсуіне тұрады. Кристалдану кезінде кристалдық тордың өсуіне ештеңе бөгет болмаса, онда ағаш тәрізді кристалл түзілейді. Ішіне ағашқа ұқсас болғандықтан оларды дендрит деп атаған. Грек тілінде ағаш деген сөзден. Бастапқы мезетте кристалдар дұрыс геометриялық пішінге ие болады, бірақ кристалдану орталықтары көп болғандықтан өскен дендриттің бұтақтары бір біріне тиіп өсірілуіне бөгет болады. Осының нәтижесінде металл пішіндері әртүрлі кристалдар түрінде атады. Оларды кристаллиттер немесе түйіршіктер деп атайды. Дендриттің және сұйық металдың атаю нобайлары: дендрит және металл түйіршіктері. Негізгі темір қорытпалары ең көп тараған металл материалдарына жатады. Шойындар мен болаттар өндіру көлеміне қарай басқа металдардан 10 есе артық. Міне осы тақырыбымыз бойынша қазір сіздерге ақпарат беріп отырмыз. Енді бақылау сұрақтары. Осы тақырыбымызды игеру үшін осы бақылау сұрақтарға жауап беріңіздер. Металдар дегеніміз не? Және металдардың кристалдануы дегеніміз не? Оған не кіреді? Қандай түрлері бар? Және кристалл құрылымының негізгі қауларын айтып бересіздер. Қолданылатын әдебиетте Уханов пен Самсаевтың материалдану және конструкциялық материалдар технологиясы, Немеребаевтың кітабы бар материалдар мен конструкциялық материалдар технологиясы және Сапарбаевтың конструкциялық материалдарды кесумен өңдеу технологиясы. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.